Сәлеметсіз бе? Бүгін 5-ші апта. Пәнінің дәріс сабақтарының тақырыптары бойынша, жоспар бойынша Қазақстанда туризм бизнесіндегі франчайзингтің даму мүмкіншіліктері. Бірінші сұрақ. Қазақстан Республикасында туризм бизнесіндегі бизнесінің құрудың негізі Қазақстан Республикасында. Туризм бизнесіндегі кәсіпкер өз бизнесін құрудан негізгі олдар келесі меншікке айналдыру, жалға алу, франчайзинг болып табылады. Көптеген елдерде туризм саласында франчайзинг бизнестің прогрессивті әдісі болып табылады. Және табысқа жету үшін тәуекелге дайын кәсіпкер үшін өте тиімді. Франчайзинг. Француздың франшиза деген сөзінен шыққан аударғанда жеңілдік, арнайы құқықтық мағынасын білдіреді. Қазақстанда франчайзингтің даму мүмкіншіліктері зор. Тауар сатудағы және мейрамхана, мейманхана бизнесіндегі қызмет көрсетудегі әдістермен франчайзинг бизнесінің ерекшеліктерін қолдану арқылы айналысуға болады. Франчайзинг жай тілде аударғанда мына түсінікті береді. Кәсіпкер жаңа техника мен технологияны авторлардың рұқсатымен пайдалана отырып, дер кезінде үйреніп, күнделікті тірлігіне қолдану қызметінде қолдануына мүмкіндік алады. Бір жақ, екінші жаққа белгілі функцияларды орындауға рұқсат беруін франчайзинг лицензия деп атайды. Сондықтан франчайзинг атаулы бизнес ақпарат пен тәжірибені қолдануға ондайлы жағдайларды туғыза отырып, техника мен технологияны қолдануға кететін шығындарын азайту арқылы шығарылған тауарлар көрсетілген қызметтердің нарықтық бағасын төмендетуге мүмкіншілік береді. Мысалы, франчайзинг жүйені Макдональдс немесе Дока Пицца Ресейде, Кока-Кола ақшта және көптеген фирмалардың қол жеткізген ойын нәтижелі еңбектерін ауызға тиек қылып айтуға болады. Франчайзинг жеңілдік көмек ретінде алу үшін төмендегі талаптар шешімін табуы қажет. Берілетін тауарлар мен қызметтерге мүмкін болатын зияндылықтардан қорғау үшін сақтандыру әдістері қолданылуы қажет, яғни кепілдік керек. Франчайзердің сауда маркасын қолдану белгілі бір ережелер мен нормалардың талаптарына сай жүргізілуі қажет. Үшіншіден, франчайзер сауда өзінің сауда маркасын белгілі бір келісілген территорияның аумағында ғана жүргізуде рұқсат етеді. Кәсіпкерлік бизнесте франчайзингілік іс-әрекеттер үлкен және шағын бизнеспен компаниялармен арасында жүргізіледі. Сонымен қатар негізгі келісім шартпен бірге субфранчайзингілік келісімдер болуы мүмкін. Бұл келісімдер франчайзерлердің рұқсатымен франчайзингке тән талаптардың орындалуы негізінде басқа тұлғаларға қайта берілуіне рұқсат етеді. Бұл бірінші сұрақтың мәліметтері.
Екінші сұрақ, франчайзингтің түрлері. Франчайзингтің мынадай түрлері болады. Бірінші, франчайзерлердің дистрибьюторы ретінде франчайзердің тауарлық маркасын қолдана отырып, тауарды сатуын тауарлық франчайзинг деп атайды. Екінші, франчайзерлер өндіретін өнімге қолданатын технологияны пайдаланып, тауардың маркалық аталуын пайдалану өндірістік франчайзинг деп атады. Үшінші, франчайзерлердің атынан сатуға немесе қызмет көрсетуге болатын мүмкіншілікті пайдалану іскерлік франчайзинг деп аталады. Франчайзингтің көптеген түрлері болады және оның ішінде ең көп тараған аймақтық франчайзинг, дамушы франчайзинг. Негізгі франчайзи аймақтың дилерлік жұмысты ұйымдастыру барысында франчайзерлердің болашақ табыстан роялти негізінде өз үлесін келісімшартта көрсетіп алуы тиіс. Табыстан доля сияқты роялти негізінде өз үлесін келісімшартта анықтап алады. Субфранчайзинг кезінде франчайзерлермен шектелген қарым-қатынаста болады. Мысалы, Дока Пицца фирмасының жаңа технологиясын немесе теле-тв сервистік қызмет көрсету аймақтық франчайзинг пен субфранчайзинг арқылы іске асырылып отырады. Авторлық құқы бар тұлға қолданудан пайда болған табыстан емес, франчайзингтің түсінімен өзіне тиесілі бөлігін алады. Сонымен қатар, франчайзингтен табылған табыстар келісімдегі өлшемдерге сәйкес франчайзингке қатысатын субъектілеріне бөлініп беріледі. Франчайзинг бизнестің негізгі ерекшеліктері не моральдық талаптар жатады. Франчайзердің жетістігіне жетуі ілтипаттылығымен анықталады. Тек қана ақшаға салынатын франчайзы көпшілік жағдайда қажетті нәтижеге жеткізе бермейді. Сонымен қатар франчайзингілік бизнес басқа аймақтарды қосымша адамдарды фирмаға жалдау мүмкіншілігімен анықталмайды. Бұл өзіндік ерекшелігі бар бизнес. Көп қаражат қажет етпейтін және авторлар франчайзердің көмегін керек ететін белгілі талаптардың негізінде тәртіпті жүзеге асатын үрдіс. Қазақстанда франчайзингтік даму мүмкіншіліктері келесі. Дока хлеб, Дока пицца фирмалары ретінде Қазақстанда Макдональдс және Пицца Хат ресторандары, Пекинде Кентукки Фрайд Чикен және Холидейс Инс фирмаларының филиалдары ретінде франчайзинг пайда болады. Франчайзинглік жұмыс жасау үшін төмендегідей қадамдарға жасаған дұрыс. Келесі, бірінші белгілі нарықтық кеңістіктегі бәсекенің деңгейін анықтап талдау. Екінші, тауардың ерекшелігін табу. Үшінші, сұраныс пен ұсынысты анықтау. Төртінші, нарықтық сыйымдылығының нақты белгілеу. Келесі, инвесторлар түрінде франчайзерлердің тарту мүмкіншілігі. Қазақстан Республика ішінде франчайзингілік операциялар мына тұлғалардың арасында жүзеге асырылады. Бірінші, көтерме сауда кәсіпорындары мен индустриялық кәсіпорындар арасында, бөлшек сауда кәсіпорындары мен өндірушілер арасында, көтерме және бөлшек саудагерлер
Асна Ослай республикада әр түрлі меншіктегі фирмалардың арасында франчайзингтің кең дамыту негізі пайда болады. Сонымен Қазақстан республикасында франчайзерлер өз атымен бүгде маркалы тауарды және қызметті пайдаланып отырып дами алады. Франчайзингтік бизнесте үлкен және шағын бизнестің артықшылықтарының қосылуы орын алады. Бұл елдегі кәсіпкерліктің дамуына оң әсерін тигізері сөзсіз. Өз сауда маркасы атынан шығатын франчайзерлердің төмендегідей артықшылықтарына ие. Сауда есебінің экономикасы есебінің өндіріс масштабына жоғарылату мүмкіндігі. Ұсақ кәсіпорындардан келетін шығынға кеткен экономика есебінен жеке бизнесін кеңейту үшін қаржының өсуі, бөгде марканы пайдаланатын франчайзерлердің негізгі компания тарапынан маман дайындау, жарнама, маркетинг, қаржы және тағы басқа салада қажетті көмек артықшылары бар. Франчайзерлік компаниялардың бірігу негізінде нарықта монополистерді пайда болдырмау үшін және франчайзы қатынастары бәсекелестік туралы заңдардың және монополия қарсы заңдылықтар талаптарына сәйкес құрылу керек. Республика франчайзерлердің лицензиялауының және басқа да құқықтарын қорғауға жаңадан келе жатқан монополистерге барлығына тең қатал шешімдер қабылданып, олар жүзеге асырылуы керек. Әрине, франчайзингтік келісім негізінде ерекше заңдарды қабылдай, тиісті заңдардың талабымен өзара қарым-қатынастарды рәсімдеп қолдануға болады. Жоғарыда айтылғандай, ерекшеліктер франчайзингтік бизнеспен айналысатын фирмалардың Қазақстан нарығында жаңа дәстүрлі емес кәсіпкерлік түрімен айналысып, өзінің бай тәжірибесін жинақтауға мүмкіндік береді. Туризм кәсіпкерлік қызметінің негіздері пәнінен реферат презентациясы жазуға оқушылар өзінің жұмыстарын жазуға тиіс. Сол слайдта тізімі көрсетілген, пайдаланатын әдебиеттер көрсетілген.